Қосымша қаражат табуды көздегеннен бе, Роза Рымбаева сән әлеміне бет бұрды. Дәлірек айтқанда халық әртісі енді ән айтып қана емес, Италия сән үйінің киім-кешегін жарнамалайды. Бұл менің сән әлемінен тәжірибе жинауым ғана деген Роза Қуаныш қызы, болашақта өзінің жеке брендін ашуды да ойлап жүрген жасырмады. Қазақ примадоннасының жаңа келбеті, жаңалығы да сол, халқы батыс киім үлгісіндегі розасын әлі көрген емес. Бүгінде Италия сән үйінің бет-бейнесін айналып шыға келу, әнші үшін жаңа бағыт, жаңа бет-бұрыс болыпты. Бұл бір маған бір шығармашылық, бір қызықтырды. Себебі ешқашанда мен мода менен де болмаса, жаңа фотомодель болып, онда ешқандай жұмыспен айланысқан емес. Халық әртісі мұндай киімдерді кию қазақ менталитетіне жат емес, қайта жасқа да кәрге де ыңғайлы, сондықтан келістім дейді. Болашақта өзінің жеке брендін ашуда ойында бар екенін айтып қалды. Бірақ бірінші орында әрине. Тек қана ән айту менің өмір бойы жұмысым. Бұл бір интересный творческое предложение дейді ғой. Сондықтан келістім. Өзіме қызық. Фотосессия, жарнама роликтер, жаңа стиль. Бұл Роза Рымбаева үшін әрине қосымша табыс көз ғана, тіпті көпшілік қана емес, анасының жаңа келбетіне ұлдарының өзі таңданыспен қараған алғашқыда. Жалпы шынымды айтсам, ол мен үшін де үлкен құпия болды. Немен байланысты екенін білмедім, бірақ мен тек өткен жұмада естігем магазин ашылатынын. Бірақ бұл да өнер, бұл да мәдениет. Екі тарап әзірге бір жылға келісім шарт жасасқан. Ең бастысы қосымша жұмысым көрермендерімнің көңілінен шықса болды дейді әнші. Мақсат Толықбай, Анна Данченко, Информбюро, Алматы.